доңыз, бұл жалпы шариғатымызда тыйым салынған жануарлардың түрінен болып табылады. Оны жеу немесе оның терісін пайдалану бұл жалпы шариғатымызда тыйым салынған істерден болып табылады. Және шошқаның терісі қанша иленсе де тазармайды. Бізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар: "Айюма ихабин дубиға фақат тахур", қайсы бір тері иленсе таза болады деген. Бірақ ғұламаларымыз, соның ішінде төрт мазхаб ғалымдары, шошқаның нәжістігі ауыр және шошқаның нәжістігі өте ауыр болғандықтан да оның тазаланбайтындығын айтады. Сол үшін де, яғни жалпы шошқаның терісінен жасалған киім болсын, аяқ киім болсын, бұл рұқсат, бұны пайдалану рұқсат болып табылмайды.